қазақстан республикасы мәдениет және спорт министрлігі дін істері комитеті мемлекеттегі дін саясатын жүргізетін негізгі орган. Бұл орган өзінің барлық жұмыстарында еліміздегі басты стратегиялық құжаттарды негізге алып отырады. Соның ішінде елбасының жыл сайынғы халыққа жолдауларының маңызы зор. Қазірдің өзінде Қазақстанның әлемдік деңгейде мойындалған өзіндік орны бар. Қазақстан қазір әлемдегі кейбір жанжалдарды шешуде негізгі келісім орталығына айналып отыр. Сондай-ақ біздің дін істері комитетінің негізгі жұмыстары да көп жағдайда ел ішіндегі ахуалды тұрақтандыруға бағытталады. Соның ішінде әсіресе ақпараттық түсіндіру шаралары көптеп жүргізіледі. Бұл жалпы идеологиялық саланың өзінің негізгі бағыттарының бірі болып саналады. Енді экстремизм мен терроризм тақырыбы қазіргі өзекті тақырыптардың бірі болып отыр. Бірақ өкінішке орай бұл көп адамдар теріс пайымдайтындай діни тақырып емес, ол діннің мәселесі емес. Экстремизм мен терроризм бұл саяси әлеуметтік мәселе. Себебі баршаға белгілі, шынайы дәстүрлі діндердің негізінде экстремистік, яғни шетін көзқарастар, лаңкестік, күйретушілік көзқарастар болмайды. Қазіргі таяу шығыс мәселесі, қазір көп қозғалатын мәселенің бірі. Таяу шығыс мәселесінің өзі де діннің мәселесі емес, ол мүдделер қақтығысының құралы. Өйткені таяу шығыс қашанда әсіресе соңғы 100 жылдық тарихта мүдделер қақтығысының құралы болып келді. Әртүрлі саяси ойындардың алаңына айналды, соғыс ошағына айналды. Сол ширығып алған саяси сана бүгінгі күні осы дін атын жамылған террористік экстремистік идеяларға пайдаланылуда. Жастар неліктен осы радикалды идеологияға арбалады? Көп жағдайда адамдар діни сауаттылығының төмендігінен дейді. Бірақ бұл себеп емес. Ол салдар және ол салдарлардың ішіндегі біріншісі де емес. Ең басты себеп ол ең алдымен жастардың өзіндік жастық ерекшелігі. Баршаға белгілі, қоғам мүшелерінің арасында қашанда жастар максимализмге бейім тұрады. Кез келген көзқараста шетіндеу көзқарасты қамтып қалуы мүмкін. Жастардың бұл бойында бар нәрсе. Күнделікті күйбең тіршіліктен жоғары тұратын арман мақсаттарға ұмтылады. Сол ұмтылыстардың жолында кейде қалай шетін көзқарасқа еліккенін де білмей қалады. Оларға жоғарыда айтылып отырған джихад идеясы жауынгерлік идея секілді көрінеді. Бұл ең бірінші кезекте жас адамның өзінің тұлғалық ерекшелігінің бір себеп болуына әкеліп отыр. Екіншіден, әрине, екінші мәселе бұл сол экстремистік идеология таратушылардың белсенді іс-әрекеті. Олардың бұқаралық ақпарат құралдарын, олардың ғаламтор кеңістігін пайдалана отырып белсенді қызмет атқаруы қазіргі ең қатерлі мәселеге айналып отыр. Өйткені ғаламтордағы жойдасыз ақпараттардың, мың сан ақпараттың ішінен жасығын тастап, асылын таңдап алуға жас түгіл жасамыстардың да кейде өресі жете бермейді. Жастар жан сала дәріптелген нәрселердің барлығына сенеді. Біздің қазіргі осындай ақпараттық кеңістіктің теріс ақпараттармен көп улануының салдары бірінші кезекте осы жастардың сол идеяға тартылған негіз болып отыр. Яғни бұл сол белсенділік екінші себебі. Осы белсенділіктің салдарынан діни сауаттылықтың төмендігі деген себеп туындап отыр. Бұған дейін, мәселен, осыдан 10 жыл бұрын, 15 немесе 20 жыл бұрын діни сауаттылық деген мәселеге бізде баса мән берілмес еді, ол нәрсе себеп те салдар деп те қаралмас еді. Себебі ол кезеңде мұншалықты ақпарат кеңістігінде осындай жайсыз мәліметтер пайда болған жоқ, соған сәйкес ол мәліметтерді талдап түсінуге деген қажеттілік те болған жоқ. Ал қазір сол мәліметтердің туындауының салдары өз-өзінен діни сауатында жоғары болуын талап етіп отыр. Сондықтан бұл да замана талабына орай пайда болған дүние. Сол ақпараттармен салыстырғанда әрине діни сауат төмен болып саналады. Тағы бір мәселе бар, бұл әлеуметтік тұлғалық мәселелер. Жалпы кез келген адамның бойында жас болсын, жасамыс болсын өзіндік тұлғалық ерекшеліктері болады. Радикалды идеологияға шетін көзқараста кімдер көбірек елігеді дегенде, біздің еліміздегі зерттеу құрылымдары таза лаңкестік іс-әрекеттермен айналысқан адамдардың тұлғалық мінез ерекшеліктерін зерттеп көрді. Соның ішінде талдау нәтижелері көрсеткендей, бірінші кезекте радикалды идеологияға билік құмарлары барады екен. Екінші кезекте пайда күнемдер, үшінші кезекте барып әсіредіншілдер ұшырайтын көрінеді. Ал енді сол радикалды іс-әрекеттерге бой ұрғандардың арасында қаншасының діни сауаты бар дегенге келсек, 84% діни сауаты мүлде жоқ, 16% азды көпті әр жерден шалып оқыған сауаттылығы бар азаматтар болып шықты. Яғни соншама көп түрмектегілер, 84% деген бұл үлкен бірлікті құрайды, аз ғана адамның ақпаратына иланып, өз тағдырын өздері құрбан етіп отыр. Адамзат баласының тағылымды тәжірибесіне сүйеніп пайымдар болсақ,
адам баласы бұл шығар алаңнан шығудың да жолын табады. Өйткені радикализм бұл осы дәуірдің нәубеті. Радикализм қазіргі кезеңдегі күйретуші идеялардың көрініс табу тұрпаты. Әрбір кезеңде адамзат қоғамының әрбір дәуірінде осындай күйретуші идеялар өзіне тән белгілі бір форма тапқан. Мысалы баршамыз бетіне өткен ғасырдың ортасында ол фашизм формасымен шықты. Одан бұрында түрлі-түрлі формаларға енген. Ал қазір дін атын жамылған радикализм формасы, біз айтып өткендей, осы күйретуші идеялардың бір формасына айналып отыр. Қазір Қазақстандағы дін саясаты бағытында үлкен қадамдар жасалуда. Оны барша халық біліп, дұрыс бағалап отыр. Тұрғын халықтың арасында жүргізген сауалнамалар нәтижесінде өткен жылы тұрғын халықтың 83% еліміздегі діни ахуалы тұрақты деп бағалаған. Және 80%-дан астамы осы бағытта жүргізіп жатқан әртүрлі ақпараттық түсіндіру шараларымен таныс болғандығын, қатысқандығын өздері айтып көрсеткен. Біз жоғарыда да айтып өткендей, біздің жұмыстардың ең басты бағыты ақпараттық түсіндіру жұмыстары. Себебі идеологияға қатысты кезген жұмыс осы бағытта өрбейді, және экстремизм мен терроризм бұл негізінен алғанда идеология арқылы жүретін болғандықтан, оған қарсы тұрудың құралы да идеологиялық жұмыстар болмақ. Бұл мақсатта тек ақпараттық түсіндіру топтары жұмыс жасап отырған жоқ, бұқаралық ақпарат құралдарында да көп деген жарияланымдар шығуда. Сонымен қатар өзіміздің дін саласындағы мекемелер үшін әдістемелік құралдар көптеп әзірленеді, ақпараттық анықтамалық материалдар жасақталады, жалпы халықты ақпараттандыру үшін де көптеген материалдар жүргізіледі. Соның ішінде біздер әсіресе жастар аудиториясына көп көңіл бөлудеміз. Оның ішінде қазақ халқының ұстанымы бойынша ұлтыңды тәрбиеленбесең қызыңды тәрбиеле деген ұстанымға сәйкес біздер қыздар аудиториясына, әйелдер аудиториясына қатысты көп жұмыстар жүргізудеміз. Соның ішінде біз соңғы 3 жыл ішінде бүкіл ел аумағында құрылған қыз жібек клубтарын атап айта аламыз. Бұл ел республиканың барлық жерлерінде жүргізілген дін және әйел форумының аясында құрылған қозғалыстар болатын. Кезінде клуб деп басталса, қазір үлкен қозғалысқа айналды, қазір мыңдаған қатысушылары бар. Жастардың барлығына осындай бір жасампаз идеяны қажет екені, сусап жүргені біздің осы идеяны бастаманы көтерген кезімізден байқалды. Жастар бұл идеяны өздері қазір іліп алып кетті. Қазір енді біздің елімізде осы клубтың бірнеше дүркін іс-шаралары өткізіліп, осы клубтың арнайы ақпараттық порталы жасақталғалы жатыр. Клубтың негізгі орталығы Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университеті болып табылады. Ол жерде Қыз Жібек газеті шығарылады. Қызым саған айтам деген ақпараттық, қызым саған айтам деген ғибратты насихат сөздерінің топтамасы шығып тұрады. Басқа да көптеген жұмыстар осы аяда жүргізілмекші. Осы секілді студент жастармен де біздер көптеген жұмыстар жүргіземіз. Бұдан тыс ғылыми зерттеу мекемелері тарапынан дін саласындағы өзекті мәселе жөнінде зерттеулер жүргізеді, әлеумет танулық зерттеулер жүргізеді. Олардың қорытындылары әртүрлі басылымдар түрінде халықтың назарына ұсынылып отыр. Сонымен қатар радикалды идеологияға еліккен тұлғалармен де арнайы мақсатты жұмыстар жүргізеді. Олардың арасында әйел азаматтар да бар. Соның ішінде Сирияға кетуді мақсат етіп жүрген жастармен және олардың отбасы мүшелерімен де арнайы түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Елімізде өткен жылдың осы жылдың қорытындысы бойынша айтсақ, елімізде көптеген жастар сол шетелге шығу, әсіресе Сирияға шығу көзқарастарынан бас тартты. Шетелде оқу білім алудың өзі де қазір біршама қауіпті болып отыр. Мұсылман елдеріндегі жағдайдың тұрақсыздығы осыған себепкер болып отыр. Сондықтан қазір 12 елде біздің 370-ге жуық жастарымыз білім алып жатқан болса, осы жылы жүргізілген шаралардың арқасында 80-нен астам жастар елге қайта оралды. Бұл бағыттағы жұмыстар да ары қарай жүргізіледі. Бір сөзбен айтқанда, жалпы дін саласындағы қазіргі жұмыстары өте үдемелі түрде жүргізілуде, қарқынды түрде атқарылуда. Соның нәтижесінде елде діни ахуалдың тұрақтылығы сақталып отыр.